Здравствуйте, ребята! Урок номер 40. Я здоровье берегу, сам себе я помогу. Денсаулығымды күтемін, өз-өзіме көмектесемін. Ты будешь учиться отвечать на вопросы по тексту стихотворения, соотносить картинки с соответствующими предложениями, использовать в речи глаголы. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріп үйренесің, және сөйлемдерді суреттермен сәйкестендіресің, жетістіктерді пайдаланасың. Так, упражнение первое. Познакомься со словариком и рассмотри картинки. Сөздіктермен танысып, суретті қараймыз. Органы чувств, сезім мүшелері. Нос, мұрын, рот, ауыз, уши, құлақтар, глаза, көз, руки, қолдар. Орган обоняния, иіс сезу мүшесі. Орган вкуса, дәм сезу мүшесі. Орган слуха, есту мүшесі. Орган зрения, көру мүшесі. Орган осязания, сезіну мүшесі. Напиши в тетради, дәптерге жазамыз. Образец, үлгі. Нос, орган обоняния. Мұрын, иіс сезу мүшесі. Дальше. Рот. Рот какой орган? Правильно, орган вкуса. Дәм сезу мүшесі. Уши. Уши какой орган? Правильно, орган слуха. Есту мүшесі. Глаза, орган зрения. Көру мүшесі. Руки, орган осязания, сезіну мүшесі. Запишите это в тетради. Идем дальше. Упражнение второе. Послушай стихотворение и ответь на вопросы. Өлеңді тыңдап, сұраққа жауап береміз. Есть 5 помощников на службе у тебя, не замечая их, используешь шутя. Глаза тебе даны, чтоб видеть, а уши служат, чтоб слышать. Язык во рту, чтоб вкус понять, а носик запах различать. Руки, чтоб ласкать, трудиться, воды из кружечки напиться. Теперь ответим на вопросы. Какие 5 помощников есть у человека? Адамда қандай 5 көмекші бар? Почему их называют помощниками? Неге оларды көмекші деп атайды? Ответь на вопрос словами из текста. Сұраққа өлең жолдары бойынша жауап береміз. Для чего человеку нужны глаза, уши, язык, нос, руки? Адамға көз, құлақ, тіл, мұрын, қолдар не үшін қажет? Например, мысалға, глаза тебе даны, чтобы видеть, а уши служат, чтобы слышать. Көздер көру үшін, құлақ есту үшін қажет. А уши, язык, нос, руки, для чего они нужны? Ответьте вопрос сами. Сұрақтарға өздеріңіз жауап бересіз. Упражнение 3. Рассмотри картинки, прочитай словосочетание. Суретті қарап, сөз тіркесін оқимыз. Различать запахи, иістерді ажырату. Видеть мир, әлемді көру. Ощущать предметы, заттарды сезіну. Слышать звуки, дыбыстарды есту. Определять вкус, дәмін анықтау. Найди каждой картинке правильные предложения. Әрбір суретке дұрыс сөйлемді таңдаймыз. Например, какой орган различает запах? Қай сезім мүшесі иісті анықтайды? Правильно, нос помогает различать запахи. Мұрын иіс сезуге көмектеседі. Какой орган помогает видеть мир? Қандай сезім мүшесі әлемді көруге көмектеседі? Правильно, глаза помогают видеть мир. Дальше. Какой орган помогает ощущать предметы? Қандай сезім мүшесі заттарды сезінуге көмектеседі? Правильно, руки помогают ощущать предметы. Дальше вы должны сами подобрать правильные предложения остальным картинкам. Қалған суреттерге өздеріңіз дұрыс сөйлемді табасыздар. Идем дальше. Спиши в тетрадь 2 предложения, на какой вопрос отвечают глаголы. Дәптерге 2 сөйлем жазамыз, етістік қандай сұраққа жауап береді. Упражнение 4. Работа в группах, топтық жұмыс. Первая группа уши, бірінші топ, құлақтар. Вторая группа нос, мұрын, екінші топ. Третья группа язык, үшінші топ, тіл. Четвертая группа глаза, төртінші топ көздер. Пятая группа кожа, бесінші топ тері. Прочитайте все правила, выберите подходящие правила для своей группы.
барлық ережені оқып, өз тобыңа сәйкес келетін ережені таңдаймыз. Нельзя долго сидеть в наушниках. Құлаққаппен ұзақ уақыт отыруға болмайды. Нужно мыться каждый день. Күнде жуыну керек. Нельзя долго сидеть за компьютером. Компьютердің алдында көп отыруға болмайды. Нельзя облизывать зимой железные изделия. Қыста темірде жасалған заттарды жалауға болмайды. Нужно всегда иметь свой носовой платок. Әрқашан өзіңнің мұрын орамалың болу керек. Можете дополнить своими правилами и обменяться информацией. Өздеріңнің ережелеріңмен толықтырып, әрқарай бір-біріңмен бөлісуге болады. Как эти правила помогают сохранять здоровье? Бұл ережелер денсаулықты сақтауға қалай көмектеседі? Ответьте на вопрос. Сұрақтарға жауап береміз. Ребята, если вы со мной выполнили все задания, то вы молодцы. Урок окончен. До свидания.